Түркістан қаласында жасөспірімдердің арасындағы құқық бұзушылықты алдын алу мақсатында ауқымды жиналыс өтті. Жиынға Түркістан қаласының тұрғындары мен әкімшіліктен, облыстық ішкі істер департаментінің лауазымды тұлғалары қатысты. Үлкендерді алаңдататын мәселе жастардың құқық бұзушылыққа тап болуы. Түркістанда жасөспірімдермен қатысуымен 9 қылмыстық құқық бұзушылық дерегі тіркеліп, барлығы бүгінгі таңға ашылды. Алайда қылмыстардың ашылуы емес, жұртшылықты алаңдатып отырған мәселе жасөспірімдердің қатысуымен орын алып жатқан қылмыстар, олардың себептері мен салдары жиын қатысушыларымен қызу талқыға салынды. Жиында талқыланған мәселеден кейін Түркістан қаласында қылмыстарды алдын алу мақсатында рейдтік іс-шарамен жалғасты. Рейд барысында қару алып жүру бойынша екі қылмыстың беті ашылды. Үш күнде қала көлемінде орын алған қылмыстарды ізін суытпай ашып, алаяқтық үш дерегін, қару мен оқ дәрілерін заңсыз сақтауын екі дерегін, есірткі қылмыстарының екі дерегін, жеңгетайлықтың үш дерегін, бұрын болған қылмыстардың бес дерегін әшкереледі. Сонда яқы жүйеде жүрген бұл қылмыскерді қолға түсірді, 622 әкімшілік құқық бұзушылық жайты анықталды. 77 автокөлік ақылы айыптұраққа жеткізілді. Облыстық ішкі істер департаментінің басшы құрамы алдағы уақытта да мұндай іс-шараларды жиі жүргізуді жоспарлап отыр. Оған қоса жаңа оқу жылы басталды. Осыған байланысты облыстың жасы кәмелетке толмағандардың ісі жөніндегі инспекторларының барлығына жастардың арасындағы тәртіпті қатаң бақылауға алу тапсырылды. Жүз бір сым тетігіне Уәлиханов көшесінің бойындағы көпқабатты үйдің тұрғындары хабарласып, көрші пәтердің түтіннің иісі шығып жатқанын мәлімдеген. Оқиға орнына үш арнайы техника, жеке құрамнан 20 қызметкер аттандырылды. Оқиға басына келген төтеншеліктер пәтерге терезе арқылы кірді, өйткені пәтердің иесі үйде болмаған осы кезде. Осылайша төтеншеліктер өрт қаупін алдын алды. Вот что они вытворяют все. По встречке, пофиг. По Ленинградской трассе. Смотрите, все машины, чтобы не врезаться, остановились на обочине. Им пофигу, абсолютно. По встречке едут и все. Свадьба в Ленгере. Человека на крыше, автомат. Вот мешает дорогу проехать. Устроились здесь. Впереди машина-карета, которая не дает вообще проезда никому. Шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp желісіне видео келіп түседі. Қала тұрғыны жексенбі күні тойдан шыққан көлік шеруін түсіріп жіберген. Айтуынша, той шеруі Ленгер қаласындағы Париж тойханасынан шыққан, қалаға қарай жүріп келген. Той шеруінде жүрген кей көліктер қарсы бетке шығып, жол көлік оқиғасын болдыруында шақ қалған. Автор полиция қызметкерлері жол ережесін өрескел бұзған жүргізушілерді анықтап, тиісті жазасын берсе екен деген өтінішін білдірді.